Қайырлы таң, қымбатты көрермен, Елордада бастап кезеңде вакцинациялау нөмірі 2-ші, нөмірі 4-ші, нөмірі 6-ші, нөмірі 7-ші, нөмірі 9-ші қалалық емханаларда жүргізілуде. Мамандардың айтуынша, вакцинациялау 2 кезеңнен тұратын жеткізеді. И және екпе арасы 21 күнді құрайды. Алғашқы вакцинациядан біршама антидене пайда болып, ол ағзаның қорғаныш құралына айналады. Ал келесі екпе антидененің адам ағзасына күрт артуына ықпал ететін көрінеді. Және бірінші вакцинаның нығая түсуіне ықпал етеді. Дәл қазір қасымда Әлия ханым тұр, өзінен барлығын сұрап білейік. Енді вакцинациялау қалай жүргізілуде? Вакцинациялау ең алдымен екі этаппен жүреді, кезең-кезеңмен. Бірінші кезеңде медицина қызметкерлері, яғни бұлар осы науқастармен тікелей қарым-қатынаста болғандықтан, ең алғашқы қорғанышты осы кісілерден бастаймыз деп шешкен. Бүгінгі таңда бізде стационардың қызметкерлері және емхананың қызметкерлері әр емханаға бөлінген, сол кісілер келіп, бүгінгі алғашқы вакцинасын алуды. Енді өздерінің әсерлерімен бөлісіп жатыр ма? Қалай сезініп жатыр? Өздерінің әсерлерімен бөлісіп жатыр. Бізде мысалы алғашқы кісі бар, екпесін алып, қазір 30 минуттық интервалды күтіп отыр. 30 минуттың ішінде бұл кісілерді бақылап тұрамыз қайта-қайта. Және 3 күн біздің бақылауымызда болады бұл кісілер. Одан кейін 21-ші күні екінші вакцинасын алады бұл кісілер. Рахмет сізге, Әлия ханым. Енді дәл қазір біз кезең-кезеңмен вакцинациялау қалай жүргізілетінін түсіндіріп өтейік. Ең алдымен дәрігердің қабылдау бөлмесіне кіреді. Саламатсыз ба? Енді сізге сұрақ, ең алдымен не істейді? Саламатсыз, кіріңіз, отырыңыз. Жалап қазір бар ма сізде? Ау. Жалап бар ма қазір? Жоқ, ешқандай. Қазір жүтел бар ма? Температура болу мүмкін. Аллергия бар ма сізде? Аллергия жоқ. Жоқ, иә? Аха. Бұрынғы вакцина сізге салды, реакция болды ма? Жоқ. Судороги, головной мозг, невропатологты учетып тұрасыз ба? Жоқ. Астмамен, қобылмен, давлениемен? Ондай жоқ. Жоқ, иә? Онкологиямен? Жоқ. ВИЧ, СПИД? Жоқ. Надо сізге толтырасыз, что добровольное согласие бересіз. Анау гамковид-бакс сізге салат, двукомпонентный ол. Коронавирусқа қарсы ол прививка. Бірінші рет бүгін саламыз бір прививка. 21-ші күнде екінші саламыз. Жарай ма? Мынау қолы қоясыз. Таныстым. Болды. Болды, осыны алып барамыз, иә? Иә, сіз 225-ке барасыз. Бұл регистратор аппарат. Вирусқа салады. Міне, қымбатты көрермен, ең бірінші осылай дәрігердің қабылдауынан өтесіз, сосын ары қарай вакцина салдыруға жол тартасыз. Вакцинация ерікті түрде салынады, ол туралы Қазақстан Республикасының халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 77-ші бабында айтылған болатын. Дәл қазір кезекті адам өзінің екпесін алып жатыр. Қымбатты көрермен, бұл ерінді ганковид-вак деп аталады. Бұның ұнтақ тәрізді болады. Ұнтақ тәрізді ганковид вакцинасы еру үшін 5 минут уақыт алады екен. Дәл қазір 5 минут күттік, еріді. Енді біздің кезекті адамға бұл екпені салатын болады. Түсір-түріп көрді. Міне вакцина салынды. Енді өзіне сұрақ көрейік әсері. Қорқып тұра жүрсіз ба? Жоқ. Психологиялық дайындығыңыз барлығы жақсы ба? Жақсы бәрі. Енді вакцина салған адам 30 минут отыратын болады. Қазақстанда жалпы вакцинаның бас тартқаны үшін әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Біздің өзіміз салғызып көргіміз келген, бірақ ең бірінші осы медицина қызметкерлерінен бастап отыр.